қазір эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Жамбыл облысы гвардейский елді мекеніндегі госпитальда қайтыс болған ақтаулық сарбас Әлібек Қалбайдың денесі кеше ұшақпен туған жеріне жеткізілді. Марқұмның жақындары Маңғыстаудағы Ақшұқыр ауылында тұрады. Олардың айтуынша 18 жастағы жауынгер Қордай ауданындағы әскери бөлімге 18 сәуірде барған. 4 күннен соң суыт хабар келеді. Қорғаныс министрлігі таратқан ресми ақпарда ол таңғы сапқа тұру кезінде есінен танып құлаған. Туыстар оның өліміне кінәлілер бар деп, олардың алдында жауап беруін талап етіп отыр. Қайғылы оқиғаға қатысты тексеріс жүріп жатыр. 12-сі күні мәжбүрлі түрде армияға кетсін деп баланы алып кетеді. Сотталасың, болмаса 3 миллионға штраф төлейсің дейді баланы. Кешкі 3 пен 4-тің арасында алюкон мамасына соғады. 4 мың теңге берші, асқазанына дәріге ақша алдыртуым керекпін дейді. Баланы көретін жер жоқ, ішкіні, почкасы, іші бәрі, қолдары көгерген, басы көгерген. 22-сі таңғы астын келгенде рота казармның алдында тұрған. Сол кезде Әлібек ен последний шеренгада тұрған. Басы айналып, құлап түсті артқа қарай. Бірінші медицинский помощь. Сон көрсетіп, сразу неге алып кетті. Медсанбатқа. Басы неден айналып білмеймін. Күнде бар. 1-2 солдат. Бас айналатты қойды. Алматы облысында 5-8 және 1,5 жастағы баласын ұстап, жолдан өтіп бара жатқан әйелді көлік қағып кетті. Балаларда ана да оқиға орнында жан тәсілім етті. Полиция департаментінің мәліметінше оқыс оқиға кеше түнде Қарабұлақ ауданында болған. 19 жастағы жүргізуші уақытша ұстау изоляторына қамалып, қылмыстық іс қозғалды. Көлік айып тұрағына қойылды. Ертіс өңірінде де жол апатына ұшыраған балалар саны көбейген, қайғылы оқиғалардың алдын алу және оқушылар арасында жолда жүру мәдениетін қалыптастыру мақсатында балалар басты жүргінші шарасы басталды. Мамандар оқу жылының соңына дейін барлық мектепті аралап шығады. Жыл басынан бері өңірде жол көлік оқиғасына 21 бала зардап шеккен, бір оқушы қайтыс болды. Көрсеткіш былтырмен салыстырғанда артқан. Қазір мектептерде жол ережесін үйрететін қосымша сабақтар жиі өткізіле бастады. Балаларға жол ережелерін үйретуге мән береміз. Бастау және орта буын оқушыларына бұл тақырыпта бағдарламалар әзірленген. Біз сабақтарға қатысып, білген тергенімізбен барынша бөлісуге тырысамыз. Ал жоғары сынып оқушыларына жол апаттарының салдарын көрсетеміз. Балалардың қызығушылығы жоғары. Білім ошақтарының аумағы да балалар үшін қауіпсіз болуы шарт. Мамандар мектеп маңайындағы бағдаршам жаяу жүргінші жолының жағдайын бақылауда ұстайды. Олқылықтар тіркелсе, жауапты мекемелерге бірден хабарлайды. Полиция қызметкерлері мен мектеп маңайлары біз неге санал апсерін өткіземіз. Онда әрдайым бұларға предписание беріледі. Мектептің маңайында балалардың қауіпсіздігі бірінші орында бізде. Сол үшін жол ережесінің белгілерін орнатып, және де полиция қызметкерлері осы маңайда қызметтерін атқарады. Жол ережелері туралы материал теория жүзінде ғана емес, тәжірибе түрінде де беріледі. Тәртіп сақшылары балалар үшін таза ауада сабақ өткізеді. Мен мектептің қасында тұрамын. Мен жол ережелерін сақтаймын. Қызылға болмай түтуге, сарыға дайындал деген, ал жасыл бұл бар деген. Жол қателікті кешірмейді. Ережені бұзсақ, соңы жақсылыққа келмейді. Бүгін маңызды ақпараттар айтылды. Біз жол ережелерін білумен шектелмейміз. Кейін соңымыздан ерген балаларға да түсіндіреміз. Бала басты жүргінші шарасы аясында мамандар мектептерде дәріс оқиды. Оқу жылының соңына дейін теориялық және тәжірибелік сабақтар барлық оқу орнында жүргізілмек. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Есірткі тұтынып автобус айдаған автокөлік жүргізуші 15 тәулікке қамалды. Сот шешімімен ол 7 жыл бойы көлік басқару құқығынан айырылды. Жүргізуші автобус жедел алдын алу шарасы кезінде қолға түсті. Қазір облыс орталығында қоғамдық көліктерді тексеру жүріп жатыр. Тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы баяндайды. Автобус
Полиция қозғалысы күдікті қозған кезілген қоғамды көлікті тоқтатып тексеріп жатыр. Ал кемшілік жетіп артылады. Жолаушыға арналған салон ішінің тазалығынан бастап, рөлде отырғанның ұялы телефонмен сөйлесуі, жылдамдықты арттыруы және таңмен кеш мезгілінде автобустардың өзара жарыс ұйымдастыруы жиі кездеседі. Шараның алғашқы екі күнінде 140 тәртіп бұзушылығы анықталған. Қоғамдық автокөлік жүргізушілерінің қатысуымен 140 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып отыр. Оның ішінде жолаушылар тасымалы ережелерін бұзған үшін 25 жүргізуші, көлік құралын пайдалану ережелерін бұзған үшін 15 жүргізуші, және де 2 жүргізуші көлік құралының қарсы бағытқа шығып кеткені үшін әкімшілік жазаға тартылып отыр. Көбіне көп осы келіп жатырған аялдамаларда жолаушыларды сүру немесе мінгізу кезінде құқық бұзушылықтар анықталуы, сонымен қатар көлік басқару кезінде ұялы телефондарды пайдалануы, және де басып өту ережелерін бұзуы көптен кездесуде. Автобустардың жол ережесін өрескел бұзуы көбейіп кеткен. Тек бір апта ішінде жолаушы тиеген екі қоғамдық көлікке қатысты жағдай көпшіліктің назарына аударды. Бірі кенет жүрісінен жаңылып жол бойындағы дүкенге соқса, енді бір жүргізушінің есірткіге мас болып адам тасымалдағаны анықталды. Қазір шара жүргізіп жатқан полицейлердің қатарына өзге де жауапты мекеме өкілдері қосылған. Оларда өз құзыреттеріне сай шешім шығаратын болады. Күнделікті 10-ға жақын тұрғындар тарапынан арыз шағым түседі. Көбіне көлік жүргізушілер мен кондукторлардың мәдениеті туралы. Ол кішкене қызбасшылыққа салынып қояды, сонымен қатар жол ақысын қолма-қол төлеген кезде билет мәселесін бермеу фактілері анықталады. Сол бойынша арнайы хат жолданып, хаттама толтырылды. Бүгінде қала бойынша 3 тасымалдаушы мекеме бар. Олардан тәулігіне 250 автобус шығып, жолаушыларға қызмет көрсетеді. Бірақ пайдаланғанына 10 жылдан асқан көліктер әлі де бар. Сондықтан техникалық жағдайын жақсартып, кем-кетігін түзеу үнемі жүргізіледі. Ал әкімдік өкілдері бұл мәселені бел шешеміз деп отыр. Жыл соңына дейін Ақтөбеге 100-ден астам жаңа автобустар әкелінеді. Автобустардың жол бойындағы тәртіпті сақтауын бақылауға қатысты жылына 4 мәрте арнайы шара өткізу жоспарланып отыр. Оның қорытындысына сәйкес қоғамдық көліктердің қатысуымен апатты жағдай жиі орын алатын жерлерде патрульді жасақтар қойылмақ. Ал бұл жолғы шараның нәтижесінде анықталған кемшіліктерге сәйкес кейін тасымалдаушы компаниялармен бірлесе жұмыс жүретін болады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Қызылорда облысында кене шағу дерегі былтырғымен салыстырғанда екі есе көп. Зоологиялық барлау нәтижелері бойынша Конго қырым геморрагиялық безгегінің ошақтары да көбейген. Жыл басынан бері 28 адамды кене шақты. Қуантарлығы олар індеттен аман. Биыл өңірде қауіпті кенелермен күрес шаралары сәуірдің 2-10 күндігінде басталды. Биыл Сыр өңірінде қыс жылы болды. Мамандар аймақта кене шағу дерегінің 2 есеге дейін көбеюі осымен байланысты дейді. Бүгінде облыстың оңтүстік аудандарындағы қолайсыз деп танылған елді мекендердегі қора жайларды залалсыздандыру басталды. Мәселен, Шиелі ауданында биыл 16 елді мекен кенеге қарсы өңделеді. Соның бірі Еңбекші ауылы. Бүгін кесте бойынша жүріп келатырмыз. Осы 26-сына 2-ші айналым тағы да жасаймыз. Осы біздердің территориямыз на малға, сосын қораларға дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Осы Еңбекші ауылында 250 қора жаппай істелуде. Қауіпті індеттің табиғи ошақтары 30 мамырға дейін арнайы препараттармен залалсыздандырылады. Өткен жылы өңірдің 113 елді мекенінен ауру ошақтары анықталса, биыл оның саны 116-ға жеткен. Бұл ауылдарда 600 мыңнан астам мал басы, 33 мыңдай қоражай бар екен. Одан бөлек суаттар мен шабындықтар да улы кенелерден қорғалады. Табиғаттан, далалық аймақтардан 12 мыңнан астам кенелер жиналып, зертханалық зерттеуге жолданды. Оның мыңнан астамы бүгінгі күні зерттеліп, нәтижесінде 39 кенеден осы аса қауіпті инфекцияның оң нәтижесі анықталып отыр. Сонымен қатар табиғатқа кенелердің жас түрлерінің, нимфа түрлерінің белсенді шыға бастағаны байқалып отыр. Оған дәлел жыл басынан бері 28 адам осы кене шағу дерегімен медициналық көмекке жүгінген. Қазіргі таңда медициналық мекемелерде Конго қырым геморрагиялық қызбасына шалдыққан науқастарды емдеу үшін арнайы препараттар қоры дайындалған. Көбіне малшылар мен егіншілер, табиғат аясында демалушылар осы індеттің шырмауына ілінеді. Кене шаққан жағдайда өз бетінше үйде ем қабылдау аса қауіпті, сондықтан дер кезінде дәрігерге қаралу маңызды дейді мамандар. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, хабар 24.
Кеше Жапонияда суға кеткен туристік катердің 9 жолаушысы табылды, бірақ халдері беймәлім. Ақпарат құралдары құтқарушылардың оларды судан ес-түссіз күйде шығарып алғаны айтылған. Қалған 17 адам іздестіріліп жатыр. Еске сала кетейік, бортында 2 экипаж мүшесімен бірге 24 жолаушысы бар катер кеше таңертең Хоккайдо аралының Сиретоко түбегі маңында апатқа ұшыраған. Кемеде 2 бала болды. Апаттың себебі белгісіз. Болжамға қарағанда қайық қайраңдап қалып, артынан қатты дауылдан аударылып қалған болуы мүмкін. Іздестіру құтқару жұмыстарына бір әскери кеме мен 6 катер және ұшақ, тікұшақ жұмылдырылды. Тунис жағалауына жақын маңда мигранттар мінген 4 бірдей қайықты жел айдап әкетіп, 12 адам опат болды. Тағы 10-нан аса босқын үштігілі жоғалып кетті. Жерорта теңіз арқылы Италияға 120 мигрант өтпек болған. Келімсектердің дені соғыс пен кедейшілік шаршатқан Африка мен таяу шығыс елдерінің азаматтары. Ресми дерекке қарағанда, былтыр Тунистен Италияға 100 мыңнан аса мигрант барған. Әдетте босқындар алдымен Италияға жетіп, одан әрі Еуропаның өзге елдеріне өтуге тырысады. Ливанның солтүстігіндегі Триполи қаласы маңында да мигранттар мінген қайық аударылып, 10-нан астам адам жоғалып кетті. 45 босқын құтқарылды. Әскерилер бір баланың денесін тапты. Оқиға кезінде қайықта 60 сириялық босқын болған екен. Апат ауданында іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Алдын ала тергеуге қарағанда мигранттар Триполи портына жақын жердегі Каламун мекенінен шығып, Кипрге бет алған болып шықты. Аргентинада мыңдаған фермер биліктің ауыл шаруашылық саясатына наразылық танытып, шеруге шықты. Шаруалар Буэнос-Айрестегі президент сарайының алдына бірнеше трактормен барған. Фермерлер президент Альберто Фернандестің азық-түлік бағасына қатысты қолға алған шараларын сынға алып жатыр. Аргентина басшысы етті экспорттауды шектеп, отандық өнімнің алдымен ішкі нарыққа жетуіне басымдық берген. Бірақ оның бұл шешімі біреуге жаққанмен біреуге жақпады. Шаруалар үкіметтің бұл ісі шаруамызға нұқсан келтіріп, шығынға батырып жатыр дейді. Аргентина Латын Америкасындағы ең ірі азық-түлік экспорттаушы елдердің бірі. Фермерлер биліктің мұндай саясатына бұдан әрі төз алмайды. Себебі етті шетелге сату шектеліп, Қытайға өнімімізді экспорттай алмай отырмыз. Біз сонда етті қайда жіберуіміз керек? Билік ауыл шаруашылық секторын қорғауға тиіс. Францияда бүгін президенттік сайлаудың екінші туры өтіп жатыр. Саяси додаға қазіргі мемлекет басшысы Эммануэль Макрон мен әсіре ұлтшыл ұлттық бірлестік партиясының жетекшісі Марин Ле Пен түскен болатын. Сайлаудың алғашқы айналымында Макрон Ле Пеннен 4% артық дауыс жинаған еді. Содан бері Макрон өзінің позициясын едәуір нығайтты. Сауалнамаға қарағанда Макронды азаматтардың 55%, ал Марин Ле Пенді 44% қолдауға дайын екенін білдірген. Францияда мемлекет басшысы жалпыға бірдей тікелей дауыс беру арқылы сайланады. Елде 49 миллионға жуық азаматтың дауыс беру құқы бар. Британиялық боксшы Тайсон Фьюри WBC тұжырымы бойынша аса ауыр салмақта әлем чемпионы атағын қорғап қалды. Лондондағы шаршалаңда отандасы Дилиан Уайтпен кездескен Фьюри жекпе-жекті мерзімінен бұрын аяқтады. 6-шы раундта Фьюри қарсыласын дүркін-дүркін соққының астына алып, Уайтты нокаутқа жіберді. Осылай Фьюри өзінің белбеуін сақтап қалды. Енді Тайсон кәсіби бокстағы мансабын аяқтайтынын мәлімдеді. Әрине, жанкүйерлер үшін Флойд Мейвезер стиліндегі жекпе-жектерге ұқсас кездесулер ұйымдастырылуы мүмкін. Ол рингте немесе аралас жекпе-жек түрінде де өтуі ықтимал. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.